Ассалаумағалейкум, супер болады. Және достар, бүгін біздер GTA 5, яғни телефонға GTA Қазақстанды қалай жазу керек екенін көрсететін боламын. Мысалы, кейбіреулері айтады, мысалы, GTA Қазақстанды қалай жазады, қалай жаздым деп өздері сұрады менен. Енді осы видеода мен GTA Қазақстанды жазып көрсететін боламын сіздерге. Бірінші біз Телеграмға кіреміз. Не, мына Даур кз геймер деп осы жерге жазамыз. Мен ссылкасын описание қалдырмаймын, өздерің қарайсыңдар. Короче, достар, және міне GTA Қазақстан zip, осының үстіне басамыз. Біз «Зайти» бір деген неге лақтырады приложение. Айтпақшы, достар, сіздер мынандай «Зайти» бір деген приложение жазып алуыңыз керек. Так, достар, міне, мынандай, міне, көрдіңіздер ма? Осы памяті көп емес, память мен жазып алғанмын уже. Бұны памяті бір төрттік бар, сондай төрттік мегабайт қой память. Короче, енді, достар, осында біз осы, короче, осының үстіне басамыз. И мына жерде ком Rockstar GTA, Rockstar Games GTA басып тұрамыз да, осы «Копировать» дегенді басамыз. И мына ең үстінде тұрған, ең үстінде ше, андай стрелка үстіге қарап тұрған басамыз, қайтадан басамыз. И мынандай осы Android дегенге кіреміз, содан кейін датаға кіреміз, содан кейін біз скачать етеміз. Достар, скачать етіп болғасын кездесеміз. Так, достар, міне, біз скачать етіп болдық. И біздер енді және де осыдан шығып, қайтадан GTA Қазақстан кіреміз. Содан GTA APK деген тұрады, содан кейін сон сол GTA 5 APK дегенді просто басасыздар, содан «Установить» басасыздар. И бұл сіздерге осылайынан шығады. Так, міне, установка. И содан кейін, достар, сізге кіріп көрсететін боламын. Так, міне, приложение установлено. Достар, «Открыть» баспаңыздар, әйтпесе ашылмай қалады. Содан «Готово» басыңыздар да, приложение шығыңыздар. Содан кейін міне, GTA 5, яғни GTA Қазақстан, міне, осылай шығады. Бұларды просто «Продолжить» баса бересіздер. Бұл ойын, достар, тек неге барады? Тек Андроидқа ғана, айфоннан басқа телефон бәріне барады, айтып қояйын. Достар, sync in, sync off тиіспейсіздер, оффлайнда басасыздар. И бұл жерде бізде ашылды. Қалды, достар, біз, міне, достар, жалпы деген ана жағына «Начать игру» басып, «Запустить игру» или «Новая игра» басуға болады жалпы. Бірақ мен бірден сіздерге возобновление басып жібердім, өйткені сіздерге тез тез көрсету үшін. Мына Ocean Flats жатып алған. Міне, достар, қараңыздар, керек емес сен машина. Шампунь жумайсың ба, достар? Және де сіздер, мысалы, біреулер айтып жатады ше, мынау істемейді, анау мынау деп. Достар, бұл істейді. Бұны қалай істету керек? Ой, короче, как күте тұрыңыз, бір машина шығарып алайық. Бір мысалы, біз деген, what the fuck, дәу машиналар да бар, достар, мында. Керек болса, лимузин бар, керек болса, Жигули бар, Ниссан ГТР бар. Айтпақшы, достар, мында Тойота Камри 55 бар, вертолетчик бар, бәрі бар, в общем, УАЗ бар. Мына машинаны таңдап алайық осыны. Шампунь жумайсың. Жоқ, қақ, күте тұр, не болды? Достар, міне, осы машина. Достар, айтпақшы, бұны үстінен басып тұрасыздар да, бүйте қаласыздар. В общем, ортасына дейін істей қаласыздар. Содан кейін шығады, щит бар соңында. В общем, достар, міне, көлікке отырамыз. Ой, че то, достар, не болып жатыр? Ей, ой, міне, японцы, неміс соғып қояды деймін. Японецтер өзінше, японецтер өзінше. Достар, ана әлі өзбек кетіп жатыр, ана қараңыздар, өзбек Нексия мен Нексия, Нексия Дентро, Нексия, Мерс. Шампунь жумайсың ба деп мынау таксиге Мерседес айтып тұр ғой. Мә, анау шампунь жумайсың ба дейді. Ей! Ей, қағып кеткен. Қағып кетсін. О, жігі-жігі зажигалка, достар. Қараңыздар, жігі-жігі. Жиза ғой. Е! Көзіне қарап жүрмейсің бе, өзбек? Достар, айтпақшы, бұл енді өзбек шыққан. Соны айтып қояйын сіздерге. Так. Достар, бірақ қосып отырық. Так, міне, міне, міне. Так, так, қандай машина аламыз? Танк аламыз ба? Жоқ, қуамын. Танк, еба. Вот, жеке қараңыздар. Шампунь жумайсың ба? Мә, қараңыздар, достар. Қазақ сила деп тұр ғой мына жерде. Короче, достар, білмеймін. Монстр алдым ба, бірдеңе алдым. Достар, осы Майбах қой, С-класс пен С-класс па? С-класс приколымыз ғой, білмеймін. О, Next F3, Равон F3 деп кеткен. Айтпақшы, достар, шампунь жумайсың ба? Бұл жақта әрине тюнинг жасайтын жері бар. Шампунь жумайсың ба деді ғой бізге. Вот тебе, достар, Макларен. Достар, короче, менде зарядка тұра тұр, жақсы. В общем, бір машина алайық та тюнингті салайық, содан кейін болды. Вот. Порше да емес, Морше да емес, бәрі де емес, короче. Әйтеуір Порше, Порше па? Панамера да емес. Ой, ё-моё. Достар, айтпақшы, Порше. Братан, болды, тыныштал, тыныштал. Мына Панамера емес, Джиги. Тоқпен жүретін Порше ғой мынау. Мына достар, мына баса қалып отырып қалған блин. Шампунь жумайсың ба деп қоясың. Достар, мен неге шампунь жумайсың ба деп айтып кеттім, мен деген видео түсіріп жатыр едім ғой. Және достар, тюнингқа кіргенде сіздер қарасың, ресетті басаңыз. Өйтеді. Опа деп қоямыз. Е, ашылды емес жоқ. Гелендваген, достар, бар айтпақшы, бұнда қараңыздар. Валим, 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 валим на гелике. Гелендваген, ваген, ваген на делюге. Достар, менде пока что қайтадан жазылып жатқан, қайтадан жазылып қойғасын кішкене ойнап отыр. Соны сен паверді басыңыздаршы. Шампунь жумайсың. Қоштық, жақсы достар, кездескенше, сау саламатта болыңыздар. Пока-пока.